Жаңа 2000 жылдықтың ең айшықты оқиғасы осы еді. Бекзат бастаған спортшыларымыз Сиднейден сыңғырлатып, алтын мен күмісті жаудырып ұлтымыздың рухын асқақтатты. Елдің еңсесі көтеріліп, жұпыны көңіл жұртымыздың абыройы бір аспандады. Австралиядағы әлемдік додада отандастарымыз 7 медаль жеңіп алды, 2 саңлағымыз алтыннан алқа таққан еді. Солтыста ең есте қалғаны бұлғары қолғап шеберлерінің шаршалаңда шаршамай жеңіске ұмтылған сәті болатын. Енді құрметті көрермен, 21 жыл бұрын төрткүл дүние көз тіккен додаға бокстан ұлттық құраманы бастаған Тұрсынғали мырза еді. Және біздің спортшыларымыз сол бір Сидней олимпиадасында алтынан алқа тағып барша елді халқымызды қуантқан біздің төрімізде Болат Жұмаділов, Ермахан Ибраимов, Мұқтархан Ділдәбеков, қош келдіңіздер. Енді мен Ардақ, бүгінгі біздің студиямыздың құрметті меймандарын мерекемен құттықтап, бөл ұсынсам деп тұрмын. Рахмет. Біздің ұлттық арна Таңшолпан бағдарламасының атынан. Рахмет. Рахмет. Мереке құтты болсын. Рахмет. Сіздер де студияда көргеніңізге қуаныштымыз. Енді құрметті көрермен, шынымен ерекше бір сәт, осы бір Сидней олимпиадасының өзімде бір қатысушы ретінде дәл осы студияда, дәл қазір тікелей эфирде толқу үстіндемін. Бірақ бүгін еліміз үшін, жалпы халқымыз үшін атаулы дата, еліміздің тәуелсіздігіне 30 жыл. Енді бүркімізді көкте аспандатып, әнұранымызды көкте қалықтатқан азаматтарымыз 30 жылда аз болған жоқ. Дегенмен де сол бір жаңа Қазақстанның жасаған азаматтар ретінде сіздерді айтуға болады. Неге десеңіздер, осы бір әнұранымыз қалықтап көктіңіз көкте желбіреген сәтті ең алғаш сезіндірген сіздер. Сол үшін де сіздерге көп рахмет, үлкен алғыс айтамыз. Бірақ осы бір жемістің дәмін татқандар бар, татпағандар бар. Енді Тұрсынғалиға рұқсат болса өзіңізден бастайық. Құйрықты жұлдыздай жарқ еткен спортшымыздың эмоциясын толыққанды бізге барша көрерменге сезіндіре алатын сіз деп білеміз. Және сол бір эмоцияны, сол бір сәтті, сол бір 2000 жылдықтың жаңа парағын ашқан азамат ретінде бізге дәл қазір эмоцияңызбен бөлісе отырсаңыз. Әрине, мінекей көзімізді жұмып ашқанша 20 жыл өтті, бірақ та әлі есте. Неге десеңіз, осы Сидней олимпиада деген бокс қауымына өте қалай результаты күшті болды. Неге десеңіз, 4 спортшымыз, боксшымыз финалға шығып дегендей. Бірақ та басқа спорттарда енді жоқ болатын. Ал енді бізден үміт күтетін 4 боксшымыз финалға шығып, енді әрине бірінші болып шыққан олимпийский чемпион ол Бекзат Саттарханов. Енді қалай айтайық, мен айтатын сөзім жоқ та, ол айтамайсың онда. Ондай қуанышты, неге десеңіз, міне кеше кім сенді оған апарып олимпийский чемпион болады деп Бекзатта. Бірақ та біз енді білеміз оның деген еңбегін, қалай ол тренировка істеп, қалай деген өзі арғашанда ертегеп кеш кететін тренировкадан. Не десеңіз, соны кейін өзі өте ақылды болатын. Бірақ та айтатын осы, мен тек қана олимпийский чемпион болғым келеді деп. Сол үшін неке әлі айтып отырмын ғой, есте ол деген ешқашан ұмытылмайды. Неге десеңіз, бұл деген олимпийский чемпион, тұңғыш қазақ олимпийский чемпион Бекзат Саттарханов болды. Содан кейін неке артынан Ермахан Ибраимов, Болатпен Мұқтархан күміс алды. Бұл деген біздің елге, ол деген енді өте қуанышты бақыт деймін. Тамаша. Енді сол бір сәтті, сол бір кезеңді енді жеңісті дейміз ғой. Шынымен қазақ елі үшін осы бір тарихи сәтті тебіренбей айтпау мүмкін емес. Сол себепті сіздерге алғыс айтудан жалықпаймыз. Енді мен сұрағым келіп отырған, енді сіздің осы біраз сұхбаттарыңыздан, естеліктеріңізден Эвендер Холифеттің атақты боксшының өзінің саңлақтарына бір, яғни әртүрлі өзінің бір ақылдарын кеңестерін айтып жатқан кезде Бекзаттың бір айтқаны бар екен. Бұл да біз сияқты азамат қой. Бұл да біз сияқты қарапайым адам. Неге біз осы бір олимпиаданың төрінде қазақтың әнұранын шырқатпасқа, неге жеңіске жетпеске деген сияқты. Осы бір сенімнің арқасында міне сіздер жеңіске жеттіңіздер. Енді Ермахан аға рұқсат болса өзіңізден сұрай отырайық. Сіздер осы жас оғланның азаматтың жеңісіне сендіңіздер ме? Сол кезде енді Тұрсынғали ағамыз ешкімге бой бермей, бұл баланың бойында жігер бар, жеңіске деген үміт бар, не де болса алып барам деп сенім артқан еді. Ал сіздер енді әріптес ретінде, дос ретінде. Дос ретінде енді айтады ғой, 99-шы жылы Бекзат Саттарханов жастар арасындағы әлем чемпионатында күміс медаль алып келді. Сөйтті де ересектер құрама командасында енді. Енді оны тренерскі штаб, Тұрсынғали Едилов ағамыз бастаған тренерскі штаб оны ұлттық құрамаға кіргізді. Сол моменттен бастап ол бала айтады ғой, басқа өзінің құрдастарынан қарағанда ерекше көріне бастады. Адаммен жақындастығы, адаммен қарым-қатынасы, енді барлық жағынан ерекше көрініп тұрды. Сонда біздер енді олимпиада ойындарына кетіп бара жатқан кезде ойладық, осы бала әйтеуір бір жерде тесіп шығады. Бірақ енді алтын алады деп ешкіміз неғын жоқ. Ойлаған жоқ. Мысалға енді шынына келген кезде финалда мысалға Рикардо Хугар әлем чемпионы Рикардоны отқан кезде, немесе жаңағы Палияниді отқан кезде біздер таң қалдық. Енді ол айтады ғой, Бекзат Саттарханов миллионнан бір шығатын бала. Ондай мысалға талант 20 жасында олимпиада чемпионы болу деген мысалға ол көрінгеннің қолынан келе бермейді. Ерекше сондай талантты бала болды. Сондай жанып тұрған кезде, шынына келген кезде біздер сонымен бірге бір олимпиадада өнер көрсеткенімізге енді арамызда жоқ қой, өкінішті әрине. Сол бірге өнер көрсеткеніміз біз үшін үлкен бақ болды. Сол жеңіс серпіліс берді дейсіздер. Серпіліс берді, бәрімізге айтты, біздер жеңеміз, біздер чемпион боламыз деп бәрімізді бірге айтады ғой, жинап, өлең айтып, бәріміз бір-бірімізге поддержка беріп, міне сөйтіп жүрген бала ғой, ерекше бала еді. Енді Болат аға, өзіңізден сұрасам, барлығымыз сол бір сәтті еске алып жатырмыз ғой. Тұрсынғали ағаның бір кеңесін болмаса, сіздер осы бір шаршы алаңға шықпас бұрын қандайда бір айтатын ақылдарын осы жерде айта отырсаңыз, не деп айтатын еді? Қалай жігерлендіретін еді? Тұрсынғалидің дәрежесін ерекше айтамыз, сыйлаймыз, және де құрметтейміз, өйткені жолымыз бірге болды, сол Сиднейге барып дәреже көрсеттік. Енді Тұрсынғали Едилов ағамызды мақтайын деп атқаным, неге жарысқа дұрыс әкелді де бізді. Команда жақсы бокстасты, бүкіл Олжас Орыз Алейев, Кынтуржан Каримжанов, бәрі жақсы өнер көрсетті. Данияр Монатбасы барымыз бар. Енді Алланың қалауымен төртеуміз финалға кірдік. Ол Тұрсынғали ағамыздың несі? Тактикасы дейді ғой. Жақсылап неге келу керек, формаға келу керек біз. Арнайы төртеумізді Сиднейдің алдында сбор жасады бізге. Жастарды шақырған жоқ ойға. Және де оның алдында бір жыл бұрын кубалықтармен біраз матчтарды жасады. Оның бәрі стратегиялық нені деп айтуға болады. Жалпы тыңғылықты дайындық жүрді дейсің. Енді Мұхтархан аға, осы бір жеңіс жалпы сіз үшін не берді? Осы бір тәуелсіздіктің бүгін міне 30 жылдығында біз жарқын сәттерді еске алып жатырмыз, тебіреніп отырмыз. Шынымен тебіренетіндей ақ сәт, себебі айтып отырмын ғой, жаңа Қазақстанның алғашқы жеңімпаздары сіздер. Сол себепті осы бір сезімді мен сізде бөлісе отырсаңыз. Иә, біз енді 2000 жылы өнер көрсеттік қой, ерекеңдер 96 жылы тәуелсіздік мемлекет Болат аға екеуі, 96 жылы Василий Жиров. Ол кезде біздің мемлекетті көбісі білмеген. Рас. 96 жылы, 1996 жылы. Одан кейін 2000 жылы біз бірдей жаңа ақтық финалға шыққан кезде Қазақстан кім екенін біле бастады. Енді қазір өткен сәттердің бәрін ойлап отырмыз. Қазір енді соның несін қызығын, соның нелерін бәрін қазір сезініп отырмыз да. Осы 30 жылдың ішінде осындай азаматтар біз Қазақстаным үшін осы туымызды көтертіп әнұран ойнатқанына біз мақтан жетіп от, қуанып отырмыз, былайша айтқанда. Сол сияқты алдағы уақыттарда ізбасарларымызға осындай 50 жылдықта қуанта берсін елімізді. Енді осы бір финалға шықтыңыздар ғой. Сол бір финалға шыққан сәтте, дәл қазір кезеңде бір нәрсе өзгертермедіңіздер, егер сол бір 2000 жылға қайталап оралсаңыздар? Өзгертетін түк ештеңеміз жоқ. Ол не дейді? Әр спортшының арманы олимпиадаға қатысу, одан кейін олимпиаданың медалін алу. Енді бұйыртқаны, өйткені әр баланың еңбегіне қарай, өзінің ниетіне қарай медаль бұйырады. Сондықтан міне бізге Сидней олимпиадасының күмісі бұйырды маған. Енді жаңа студия кіріп келген кезде төртеуіңізді көріп, өзім бір ерекше сезімге бөлен, тіпті көзіме кішігірім жаста келді. Неге десеңіздер, енді біздің балалық шағымыздың ең алғаш көрген олимпиадамыз осы. Сол себепті де қазір сіздерді мына көгілдір экранның ар жағынан қаншама жеткіншек, қаншама біздің болашақ ұрпақ қарап отыр. Олар да тебіреніп сіздерге, сіздер сияқты болсам ғой, дәл осылай бір 30 жыл, 40 жылдан кейін эфирде қазақ ел үшін, қазақ жер үшін осындай бір еңбек етіп едік, осындай бір жарқын сәттер болып еді деген сияқты сезімде отырған болар. Сол себепті де Тұрсынғалиға рұқсат болса, осы бір бозбалаларға өзіңіздің бір ақылыңызды, тілегіңізді бүгін тікелей эфирде айта отырсаңыз. Әрине, мінекей айтатұғым, осы қазір деген тәуелсіздігімізге 30 жыл болды. Бәрін құттықтаймын, не десеңіз енді қазіргі жасөспірімдер мінекей бақытты, неге десеңіздер, біздің кезімізде ондай кешен болған жоқ. Қазір деген тек қана мінекей қаншама кешен, қаншама спорт школы салынды, тек қана тренировка істеп дегендей, қалай мына жасөспірімдерге мінекей менің шәкірттерім жолын берсін, тек қана үлкен шында, биік шында көрейік сіздерді. Ермахан, өзіңіз. Жасөспірімдерге не дейміз? Жаңа Тұрсын ағайымыз өте дұрыс айтып кетті. Қазір барлық жағдай жасалынған жас спортшылар үшін. Жақсылап тұрып, жаттығу жасап, Қазақстанның даңқын шығара берсін, еңбектенсін. Айтады ғой, мен жасөспірім боксшыларға айтам. Айтады да, бізге қандай ақыл айтасыз деген кезде мен айтам. Сендер бірінші кезекте өздерінің еріншектіктеріңді, өздерінің жалқаулықтарыңды жеңдіңдер. Победить самого себя дейді. Өз-өздеріңді жеңдіңдер. Сонда ғана барып сіздер басқадан жеңе аласыздар. Еңбектеніңіздер, аянбаңыздар, шыдаңыздар деп. Сол ақылымды осы жолда айтуға дайынмын. Мұхтар Қанағым. Енді өзіміздің жасөспірімдерге айтатын әрқайсыларың мақсат қойыңдар алдарыңа. Олимпиада чемпионы боламын, жеңімпаз боламын. Сол мақсатқа жұмыс, еңбек ету керек, бапкердің айтқанын істеу керек. Енді солай тәрбиелендік қой біз. Сондықтан барлықтарыңызға Құдай қаласа осы олимпиаданың медальдары бұйыра берсін дейміз. Үстіп Қазақстанымыздың туын желбірете берсін деп. Отырайын. Енді жастарды, бүкіл халқымызды тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Құдай қаласа мынау жастар, біздің болашағымыз ақылды болып, патриот болып, бақытты азамат болып өсе берсін бәрі. Әмин, айтқандарыңыз келсін. Енді сіздердің салып кеткен даңғыл жолдарыңыз болашақ ұрпақ үшін үлкен мектеп. Сол себепті осы бір мектептің сіздердің көрсеткен үлгілеріңіздің арқасында біздің Қазақстанның болашағы жарқын деп білеміз, және жеңісті күндеріміз, алтыннан алқа тағатын күндеріміз әлі алда деп білеміз. Сол себепті сол бір жас өрендердің жеңісіне, жемісіне қуанып жүре берейік. Аман болыңыздар, студиямызға келіп, сол жас жеткіншектерге, болашақ біздің чемпиондарға өздеріңіз тілектеріңізді білдіргендеріңіз үшін көп рахмет. Алғыс білдіреміз, құрметті көрермен. Тікелей эфирде Таңғы Шолпан, алыстамаңыз.